Assalomu alaykum do'stlar, kanalga xush keldingizlar. Do'stlar, men taksovat etpaganimga biroz bo'lib ketdi. Eng so'nggi rad, qatelespesim 17-42-mi? Sonday jumsqa chiqqan ekan. Odan keyin jumslar ko'payib ketdi. 17-42 kuni jumsqa chiqqan ekan. Bugun qanday o'zi? 20 Bunu da görsün. 26-42 koydum bugün. 10 günge yakında kaldı. Sebebi cumsu köpeyip gitti. Bir maşinam sınıp kaldı. Bir özüm ağırıp kaldım. Bir kızım ağırıp kaldı. Son men cumsuka yendi gana çıktım. Cumsuka yendi çıksam ait bakışı ana ne var koy? Moy rayon degen var koy. Sol mende yok. Kaz oylanıp otum. Kalay cumsu yasayım de. Negiz men moy rayonga küştü yürüyünü alıyordum. Sol jaksaydı. Солай достар, қазір кішкене жұмыс жасаймыз, ары-бері, сонымен анау залға баруды қайтадан бастадым, анау аяқ сынғалы бер барған жоқ едім біраз болып еді. Сол жаңалықтар өте көп, кей автосаломен бір қырылысып алдық, сонымен тағы әңгіме көп. Сонымен жұмысты бастайық, менде қазір баланс минуста болып тұрды, картаға өтіп кетті, ешқандай коэффициент жоқ. Сон тосып отырмын, мына базарға бір адамды алып келдім 1300 теңгеге. Эконом. О, атасу деген шубар екен. Мінекей, заказ алдық, кеттік. Жұмыс жасайық, мой районды шығарайық. Мой район не болып кетті өзі? Барлығында өшіп қалды ма, или қалай? Айтпақшы, мынау мен жақында машинаға обзорды бастаймын. Қатты кірісіп кете алмай жатырмын бар ғой осы машиналарды шолу жасауға шы. Өткенде немен Саната мен D-класстағы машиналар бар ғой. Корейстің Санатасы мен Қытайдың Аризо 8-іне видео шығарғам салыстырмалы түрде. Енді ан жерде 1-2 айтып үлгермей қалған нәрселерім бар әрине, бірақ бәрібір біраз айттым. Сол енді соған қатты кірісіп кете алмай жатырмын. Кірісіп кетсем, барлық машинаға шолуды түсіремін Құдай қаласа. Сіздер қандай машинаға шолу қалайтын едіңіздер? Айтыңыздаршы. Мен жаймен осылай бастап кетемін. Бір кірісіп алсам, негізі әр жұмыстың басталуы қиын ғой. Сол сияқты менде де кішкене қиындықтар туындап, жолыма әрбірдеңе тоғанақ болып тұршы. Солай бастап кетеміз, ал кеттік біз. Атасуға апарып тұстайық, оған дейін мой район шығып қалатын шығар. Айтпақшы, мой район, мен қазір ғана фотоконтрол өттім ғой. Бәлкім содан көрсетпей тұр деп ойлап тұрмын өз ойым. Мынау неге жазып қойдым? Кім бар ғой? Не деуші еді мынау? Поддержкаға жазып қойғам, вернусь к вам ответам деді. Жоқ болып кете салды. Қанды іш бітті бар ғой солар. Не бар ғой? Жауап беретін Аружан бет, кім еді? Айжан бет. Поддержкада жауап беретін қыз. Түпте жұмыс істемейді ғой. Бір дайын бір скриншотты жібере салады. Енді қазір сұрағымды қойып қойған бұрын, мой район деген режим бар еді. Сол менде көрсетпей жатыр. Не үшін көрсетпей жатыр десем, иә, мен сізге жауаппен ораламын деді. Жоқ болып кетті. 15 минуттан кейін жазып тұр маған. Сізде не көрсетпей тұр, маған скриншот жібересіз бе? 15 минут не істедің, Аружан? Ол сен менің видеомды қарайсың ба? 15 минут не жедің, бар ғой? Айтшы. Осы водительдерді бір Яндексте қолдайтын адам бар ма? Бұрын таксопаркте жұмыс істемейтін еді, қолдамайтын еді. Себебі Яндекс нені айтады, соны айтып отыра береді ғой мыналардың барлығы. Водительдерге не жағынан көмек көрсетпейді ғой былайын айтқанда, тек қана пассажирлер үшін сияқты осы Яндекстің поддержкасы. Бұрын таксопарктерде бәрін істеп жатырмыз, біз сіздер үшін істейміз, не үшін ақша аласыңдар 4% 4% десек, иә біз солай деп айтушы еді да. Енді жұмыс істейді, нағыз жұмыс істейді енді. Парковый ИП деген басталды ғой, олар енді нағыз жұмыс жасайды, енді ақысын алады, отчет тапсырады, нелерді тапсырады, төлейді налогтарын әрқайсы водитель үшін.
жумусу булардын страшно көбөйөтүн болду ой парктыкы. Эмди 4% актайтын болду алар. Негизи булай дайындалып чыккан бой, о канча болду таксовать этпегели, кичкене жумуш жасайын деп. Сонда да бар кой. Яндекс өзү мен жакта мой районду өшүрүп койгон, менде жок. Азыр 2-3 рет сөйлөстүм, поддержка менен 10-15 мүнөттөн кийин жооп берет. Энди эң соңунда айтып тур. Биринчи перезапустите деди, удалить, перезапустить, анау мына барлыгын истедим болгон жок десем, оган дейин бир аз сөйлөстүк. Это правда, ошибка, извините за неудобство деп кеширим сурады. Биринчи рет Яндекс кеширим сурады ой менен. Айтпакчы, автосалондун былыгы тагы басталды. Сону энди келеси видеодо толук сол автосалон жайлы түшүрөтүн болом, себеби жаңа машина алайын деп жаткандар, алгандар барлыгына кулактарына алтын сырга. Сол билип алыңыздар, калай болады, не болады, не иштеу керек деген сыяктуу ғой. Сол үчүн келеси видео солай болот. Казыр менин басымда булай болуп жатыр, бираз айтатын акпарат көп да. Сол кайсын айтууду, не көрсөтүүдү бүгүн билмей жатырмын. Бүгүн жай гана жумуш иштейк, көрсөтөйк. Таксопаркта жаңылыктар бар, аны айтуум керек. Солардын баарлыгы. Сол үчүн бас булай болуп жатыр, ренжимистер болгон, реттеп алам анын баарлыгын. Бүгүн энди жумушка чыктык. 1-2 күн таңертең жумуш жасайбыз. Сенби, жексенби Кудай кааласа машинага обзор түшүрөбүз. Сондай. Азыр мен по делам басып койдум, анау синий зона бар ғой 3000-дік сол жаққа қарай, бірақ заказ беріп жатқан жоқ. Айтпақшы, мен мынаны Дакеден алдым деп айтайын деп едім. Республика 16 дейді, Қонаева 4. Давай алдық. Осыны аламыз. Айфонымды алдым, 15-імді. Дакеде бір 10 күн, даже 15 күн жатқан шығар мына айфонын. Әрең алдым ғой. Мені берем деп бар ғой. Республика 16-га чыкты, одан кийин неге барабыз? Калай эт? Сейфуллина жакка. 3000 теңгелик бонус сол жакта ғой. Зонага келип домой басып койгом, әлі заказ бермей жатыр бар ғой. Басқаным бір 10 минуттай болып қалды. Бір заказ берді, долгий заказ, оны алған жоқпын. Осылай отырмын. Мына қараңыздар, остановкадан шықты да мынау заказ. Жерден 42-ші автобус кетті. Сол жаққа барады да. Клиент отменен жасап тастады. Ыстық орнынан қозғап бар ғой. Мына зонаға қайтадан кіру керек қой. Әйтеуір мынау кім бар ғой, пассажирлер. Заказ береді да. Автобус келіп қалса, таксиді отмена жасай салады. Сонда олардың уақыты, уақыт таксистікі уақыт емес қой. Кішкене адам бір-бірін құрметтеуді үйренсе жақсы болар шығар еді. Өмір тәтті болып кетуші еді деймін да. Сондай болса, барлығы сондай болса. Ешкім бір-бірін ренжітпейтін еді. Барлығы бір-бірін сыйлайтын еді. Өкінішке орай олай емес қазір. Әйтеуір бір заказ алдым. Мынау Чингиз Айтматова 60 тұрып бірден тұрам бірге. Қатты алса емес, бірақ кішкене пробкадан жүруге тура келеді. Мен қазір жүріп апарып тастаймыз да, одан кейін машинаны жақсылап жуып алу керек. Одан бұрыңыз алға бару керек. Әйте, жұмыс көп бар ғой. Достар, мынау Тарлан парк бар ғой. 40 000-ға дейін бонус береді екен ғой. Мен 30 000 деп жүрмін. 40 000-ға дейін бонус ала аласыздар. Қазір несін айтамын. Қалай алуға болатынын айтамын. Достар, бағанағын айтуды ұмытыппын ғой. Астана, Алматы қалалары үшін 40 000-ға дейін бонус екен. 40 000. Ол 40 000 алудың өзінің талаптары бар. Сол талаптарды орындасаңыздар, енді таксистер үшін қиын талап емес. 3 ай бойы, 3 айға дейін істеп 800 заказ орындап 40 000
теңге алуға болады. Тіркеліңіздер, Тарлан парк ұнайды міндетті түрде, себебі қазір парковый ИП-да ашып жатыр олар, одан кейін ақша шешу без комиссия, одан кейін апта сайынғы 2000-дық бонусы бар, содан кейін бағана жаңадан тіркелгендерге 40000 теңгеге дейін бонус. Бұл Астана Алматы қалалары үшін, қалған басқа қалалар қателеспесем 20000-ға дейін бонус. Ол да сондай өзінің талаптары бар. Заказ орындайсыздар, орындадым деп жазасыздар, толдырып береді. Ол міндетті түрде 40000 барлығын бірге алу міндетті емес. Оны бөліп-бөліп алсаңыздар болады. 100 заказ болған кезде, 400 заказ болған кезде, сондай ғой. Енді номерін қалдырамын, өздеріңіз жазып білсеңіздер болады. Мінекей, бір 6 тапсырыс істеп үлгердім, сағат 10:30 болды. Мен сағат 9:30-ға дейін ғой, сонда істедім. 9:11-де домой басып заказ алдым. Ана синий зонадан басқан, бірақ бермей-бермей уақыт созды да, содан кейін синий зона біткеннен кейін бірақ берді ғой заказды. Мен 6 тапсырысымыз 7800 теңге шықты, мой район жоқ. Сонымен подделам домойлар істетіп тастадым екеуінде барлығын, короче. Сонымен бітті. Жұмыс істегім келмей қойды анау. Бұрынғы сияқты мой районда жұмыс істегім келіп еді. Ладно, ол да жақсы. Қазір тренировкаға кете жатырмын. Бармасақ болмайды, кішкене өзімізге қарамасақ. А то тағы қалып қояйын деп тұр. Өзімізді кішкене қолға алып барып істемесек, біз үшін біреу істемейді ғой оны. Сағат 1 болды, біз залдан шықтық. Залда негізі бар ғой, шаршайсың, бірақ ол жақтан басқа энергия аласың да. Сол үшін залға барыңыздар, достар, сағат 1 болды, қазір үйге барамыз. Анау-мынау демалыс, одан кейін қайтадан жұмысқа шығамыз, қайтадан тапсырыс орындаймыз. Видеоны жалғастырамыз. Негізі зал күшті. Залға барыңыздар. Зал вообще күшті нәрсе. Достар, енді бұл видео былай созылады деп ойламаймын, себебі қазір қысқартуға тырысам. Ал келесі видео автосалон жайлы айтам. Ол видео жаңа машина алғандарға, жалып қойғандарға, немесе алайын деп жатқандарға, машина қарап жүргендерге өте жақсы бір видео болады. Себебі сол видеоны көріп, біраз нәрсе түсініп аласыздар. Қай жерден алу керек, не істеу керек, алғаннан кейін не істеу керек, немесе алмасаңыз қандай машина таңдау керек деген сияқты. Келесі видеоны дәл солай шығарам. Себебі алданып қалып жатқан адамдар өте көп. Алғаннан кейін не істеуін білмей жүргендер де көп. Сол үшін келесі видеоны дәл солай шығарамыз. Ал одан кейінгі видеолар уже машиналарға обзор, шолу түсіреміз. Шолу түсіргенде барды бар, жоқты жоқ деп айтам. Маған ұнайтын, ұнамайтын, не үшін ұнайтын, не үшін ұнамайтын, соның барлығын түсіретін боламыз, Құдай қаласа. Келесі видео мынау жөнінде болады, автосалон ғой. 140000 просмотр болды. Барлығы мынандай осындай комментарийлер қалдырып жатыр.